Еліміздің бірқатар өңірінде жолға шыққан жолаушылар боранның зардабын тартып жатыр. Әзіресе шығыс және солтүстік Қазақстан облыстарында желдің екпіні күшті. Осыған байланысты еліміздің төтенше жағдайлар қызметі бірқатар жолдарды жауып тастады. Бірақ жолға шығып кеткендер де бар. Редакциямызға жолданған мына көрініс Қарағанды облысындағы жағдай. Ат құлағы көрінбейтін боранда қалыс қадам жүре алмаған көлік жүргізушілері жол бойында сағаттап тұруға мәжбүр болды. Күннің қолайсыздығына байланысты жолдың қашан ашылатыны да белгісіз. Бірақ жолдағы жолаушылардың барлығы Қарағандыға дейін қайтарылды.